Сәлем, сәлем, достар! Бұл ой-детокстың кезекті эпизоды. Бұл эпизодты да аудио және видео форматта көріп тамашалай аласыздар. Алғашқы видеомды көріп, хабарлама тастап, лүпіл басып жатқандарыңызға рахмет. Бұның бәрі мен үшін өте құнды, кері байланыз. Айта кететін нәрсе, алғашқы екі видео YouTube арнамдағы, оның бірі подкаст жасауға көмектесетін 9 қадам және Раиса Сайран қадырмен болған әңгімеміз мені Patreon арқылы қолдап келе жатқан патрондарымның арқасында мүмкін болды. Егер сіздерде менің еңбегімді бағалап, маған қандай да бір қолдау білдіреміз десеңіздер, ой-детоксты қолдаушылар қатарына қосылыңыздар, мен қуанамын. Барлық ақпарат осы эпизодтағы хабарламада болады. Ал бүгінгі эпизодта көптен күткен қонақ әнші, азаматтық белсенді Ақмаржан Көшербаева, халықта Қалия есіммен танымал әнші. Ақмаржанның қателеспесем алғашқы подкасты, иә? Иә. Мен өте қуаныштымын, сау кесіліп жатқанына. Қош келдіңіз. Рахмет, шақырғандарыңыз үшін рахмет. Бір жарым ай бұрын шақырғансыз, бірақ енді жұмыс бойымен қолым бос болмады. Енді бүгін сізбен көрісуге қуаныштымын. Мен де. 4 жыл бұрын біздің әйелді аяла деген жобамыз өткен. Сол кезде танысқанбыз. Иә, 4 жыл өтті. Шын мәнінде мен Ақмаржанды бұл эпизодқа бір жарым ай бұрын шақырсам да, көптен бері шақырғым келіп жүретін, себебі қоғамдағы әйел тағдыры, қыз тағдыры, үйленген қыздар болсын, үйленбеген қыздар болсын, солардың жалпы құқы жайлы көп айтып жүретін азаматтық белсенділердің, жалпы өнер әлемінің өкілдерінің бірісіз. Себебі мен ойша кіммен осы тақырыптар бойынша сөйлесе алам дегенде үнемі Ақмаржан, Ақмаржан деп түсе берді. Иә, енді солай шығар. Жұмыс істеуге пайдалы болуға тырысамыз. Сол қолымыз жеткенше. Иә. Әңгімемізді бастамай тұрып жаңа ғана осы студияға келатқанда бір жазбаға көзім түсті. Ол Қазақ қыздар университетінің үлкен қабырғасында жазылған. Ұлтыңды тәрбиелеймін десең, қызыңды тәрбиеле. Қыз болашақ ана, қыз отбасының ұйытқысы, қыз асыл жар деп жазып қойыпты университеттің қабырғасында. Бұл енді бір таңғалатындай жазу емес. Өйткені бұндай жазуларды біз бүгінгі күнге дейін оқып жатырмыз ғой. Асыл ана, ару, бекеш, тағы да басқа. Мен ондайларға енді таңғала бермеймін. Өйткені осындай сөздерді жазатын жазушылар деп айтуға болатын шығар. Олар енді қалай десем, осы біздің қоғамымызда болып жатқан нәрсе, кейбір кезде бұлар біреулер айтады ғой, енді баяғы заманнан осындай болған, сендер осыны қазір өзгерткілерің келеді ма деп. Бірақ мүмкін бұл жазбалар 100 жыл бұрын да таңғалдыратын бір нәрсе болған шығар. Сонымен енді әр уақыттың өзінің керекті сөздері бар. Қазір кішкене енді жастар бұнымен келіспейтін шығар. Иә, сондықтан университетте бір заманауи жазба болса екен деп ойлайды екенсің да. Өйткені ол енді тек қана ол университет қабырғасында аналарды ғана, жарларды ғана дайындамайды, білдей бір мамандарды дайындайтын жер ғой. Бұл енді мен сол енді әйелді аяла деген жобаның ішінде есіңізде ма, Молдияр осы біздің медианы зерттеп осындай сөздерді шығарған, жазуларды шығарған, кинода және бір 8 март болсын немесе тағы басқа әйелдерге құттықтау болсын, тек қана әйелдер екі жақты болады, немесе ару, немесе ана. Ал ортасында еш нәрсе жоқ. Сол кезден бастап айтылып жатыр, мүмкін біреулердің құлақтарына төгіліп
бір күні басқа бір слоган болатын шығар ол жерде. Білмеймін енді, оны бір күнде өзгерте алмаймыз. Өткені менде біздің әке аналарымызбен жасты адамдар шығар осындай шешім қабылдайтын. Оларды қазіргі уақытқа сай болу үшін күнде бір өзгерістер болады. Ол да қорқынышты шығар. Сонымен танитын нәрсеге, өздері білетін нәрсеге қатты байланып отырады да. Оны түсінуге болады. Біз енді Ақмаржанмен 2018 жылы әйелді аяла жобасы аясында танысқан болатынбыз. Біраз уақытқа созылған, 3 айға ма созылған бір үлкен жоба болды ғой. Сол жарты жылдай болғаны. Оның ішінде қаншама сол енді дөңгелек үстел деп айтады ғой, семинарлар, конференциялар өткен. Бір кейбір сарапшылар өзіміз күтпеген сөздерді де айтқан. Негізі енді ондай да бола береді. Әйел кісілерде әйелге қарсы сөздер айтатын, ол енді ішкі мизогиния деп айтуға болады. 2015 жылы алғаш рет сіздің «Қыз тағдыры» атты бейнебаяныңыз шықты. Сол уақыттан бастап сіздің қоғамдық бір жұмысыңыз басталды. Енді соға дейін әнші болып қалыптасып қойған бедіңіз білмеймін, бірақ мен мысалы сізді әншіден гөрі осы әйелдердің құқы жайлы айтатын адам ретінде танимын да. 15-ші емес, 17-ші жылы деймін. 17-ші жылы деймін. Осы жылы 5 жыл болатын сияқты. Өткені осы «Қыз тағдыры» атты әнімді Шүмішбай ағам, марқұм Шүмішбай аға сөзін жазған. Ал әнін Нұрлан Қаржыгетов, ол да марқұм композитор қайтыс болып кетті. Сол екі кісі сол әнімді жазып берген. Баталарын алып, қолыма ұстап, бір қалай айтсам енді, ту етіп, бүгінгі күнге дейін сол әнім мені итермелеп жатыр. Өзімнің жетістіктеріме, армандарыма, оған да бір рахмет. Сол кездерде енді бастап жатқанда бұндай болып шығатын мен ойламадым. Сонда не түрткі болды осы жолға түсуге? Себебі әнші болып жарқырап жүрген жеңілді. Енді мен қазір әншілер мені біздің еңбегімізді құнсыздандырып жатыр деп айтып қалуы мүмкін, бірақ қоғамдық жұмыспен айналысқанда көпшілікке жағымсыз, көпшілікке ыңғайсыз пікірлерді айтуға тура келеді. Ондайда мүмкін, мен тіпті сторисіңіздан да көрдім, көп соңғы кездері көп шараларға шақыра бермейтін болып деп те жазды. Ол бірақ енді қалжың болған әрине. Енді ең біріншіден түрткі болған ол шығармашылық кризис. Өткені сіз өзіңіз айтып кеткендей, біздің өкінішке орай өнерде жүрген адамдар ол табыстарын тек қана тойда табады. Ол бір ұялатын нәрсе емес, айыптайтын да нәрсе емес. Енді солай болып қалды біздің Қазақстанда. Концерттер ақша әкелмейді. Сенің әндерің саған авторский бір ақшада әкелмейді. Тек қана сол тойларда табады ақшаларын. Тойға барғанда енді жылататын ән айтпайсың ғой. Сонымен, бірақ енді мен өзім бұл қалай болатын, енді әншілікті армандап жүрдім кішкентайымнан, осы мекен жеткен нәрсем деп өз өзім көңілім толмай жүрді. Сосын енді бір сіз айтқандай Ақмаржан деп есіме келе берді дегендей, мен де көзім алдыма біраз жаңалықтар түсетін. Осы кішкентай, біздің кішкентай емес, жас қыздарымыз ана болып балаларын туалетке және мусор жәшігіне лақтырып кеткен сондай жаңалықтар шыққанда, мен енді ең бірінші реакция ол айыптау. Ол қалай болды, қалай, не деген адам, өзі ішінен шыққан туған кішкентай баланы алтта лақтырып тастады, оны барып қалдыра салмайды Марадонда деп. Сонда ол қыздар домға да бармаған, өзінің общежитиеде бөлмелерінде, тағы басқа жерлерде оны сиқыр қылып туып, ұят
деген сонда бала ол үшін ят. Ең үлкен ят. Сол бізден ұялғаннан кейін ол баласынан осылай бас тартып жатыр. Сол кездерде енді әр адам сияқты сол қыздарға мен біраз ашуланатынмын, бірақ комментарийларды оқығанда көзіме түскен нәрсе ол тек қана сол қыздың басына жауапкершілік түсіру. Бірақ бұл бала қалай бұл дүниеге пайда болды? Оған екі адам қатысады. Әке және ана. Ешкім ол баланың әкесі қайықта екен деп сұрақ қойған емес. Соны мен бір ой түсті, сосын және Артишок деген театр бар бізде, Артхаус деп театр деп айтуға да болады. Сол кезде олар ұят деген спектакль қоятын. Соған мен барғам. Қасымда бір екі әртістер отырды. Бір әртіс бүкіл спектакль бойынша күліп отырды. Ал екіншісі жылап отырып, анаған жыны келіп, немнеге күліп отыр деп, сондай-сондай сезімдер қасымда отырған екі адамның екі түрлі сезім туындырған мен өзім көзайым болдым. Сонда мен ойлағам, осы спектакль ешкімді бір равнодушный қалдырмады. Ал көрсеткен нәрселер ол әрине енді сізге түсінікті болсын деп олар енді прям қатты көрсетеді. Бұндай мен кездесуге әркім дайын емес. Сонда біреулер жылап атса, екіншілер күліп атса, олар ішіндегі бір нәрсе болып жатыр. Бір жағымды, жағымсыз эмоциялармен кездесіп жатыр. Сосын маған менің досым Катя Суворова маған бір кітап сыйлаған, «Бесчестие» деген Джон Максвелл Куцеянің. Соны оқып шыққанда апартеид туралы, осы Южный Африкада болып жатқан нәрсе, біз енді сол жақтан шықпағаннан кейін сол жерде болып жатқан қоғамдық проблемаларды таны бермейміз. Сонда жас әйел енді қара халқының ортасында тұратын, ол зорлыққа ұшырайды, сексуалды зорлықтан өтеді, бірақ танитын болса да өзін зорлаған адамдарды ол полицияға ар жазбайды. Неге десеңіз, сонда әкесі түсінбей оны, ол тағы екі қабат болып қалды. Сонда ол айтады, мен оны былай істесем қазір, мен қасымда тұрып жатқан адамдар түсінбейді. Итак, олар мені сен ақсын деп қабылдамайды, а мен бұларға бастарына ары жасам, одан да бөтен болып қалам. Бірақ олар өздерін қоған ішінде, анау жігіттер енді жауапкершіктен жауапкершікке тартылды. Сонда бұл кітапқа жол Джон Максвелл Куце енді Нобелевский премия сол марапатталды. Сонда айтқан сөзі, өзі бармады. Өзі бармады, айтқан сөзі, енді қазір болып жатқан, сен өзің өмір сүріп жатқан кезінде болып жатқан қорқынышты нәрселер, тағы да басқа бір енді еске келмейтін нәрселер болатын, мен оны істемедім, мен оған еш қатысым жоқ деп айта алмайсын. Өйткені сен үндемей отсаңда соны қолдап жатқан сияқты боласың дегенде енді мен мағынасы сондайды. Сол кезде мен ойлаған, сонда онда біздің қазақ қыздарымыз өз балаларын, кішкентай нерестелерін туалетке тастап жатса, онда мен де соған бір қатысым бар ма деп ойланып қалдым. Соған қатысты болу өте қиын. Оны түсіну де өте қиын. Кейбіреулермен мен келіспейтін шығар, бірақ енді біз үндемей отсақ, қол үшін созбасақ, бұндай нәрселер қайтала береді біздің қоғамымызда. Мен бір рет Түркістанға барғанда бір үлкен кісі маған енді даусын көтеріп сөйледі. Сонда не ол қатындар анау еркектермен жатып бала тауып албастылар балаларын мүсірға лақтырып жатса, мен ба сонда кінәлі? Айттым, иә. Ол неге лақтырып жатыр? Өйткені ұят, а кімнен ұят? Жұрттан ұят. А жұрт ол кім? Ол сіз де, мен. Сонда біз кінәліміз.
Неге бізде сонда, неге барлық жауапкершілік қыздардың, әйелдердің мойнында? Мысалы, университеттің қабырғасында жазылған сөзде де жауапкершілік, жаңа ұлтыңды түзеймін десең, жаңа қыздарға мұқият бол, себебі ол болашақ ана, болашақ жар дейді. Ұлттың бүкіл мүддесін алғанда бір қыздың қара басына құя салған. Он неге екендігін мен білмеймін, бір күні солай болып қалды. Бүкіл жауапкершілік қыздардың, енді әйелдердің басына тартылды. Бірақ енді соны өзгертуге уақыт керек. Әрине, жас өспірімдермен жұмыс істеген неліктен оларды кішкене, олардың тағдырына бір әсер етуге болады. Олар енді-енді өмірлерін бастап келе жатыр. Сол кезде енді біздің жас өспірімдермен сөйлесіп жатқанда ер балаларға сұрақ қойдым да, сен мусорный жәшіктен тамақ жейсің ма? Жоқ, жемеймін. Ал сен енді далада бір мусорда жатқан киімді алып кесің ба? Жоқ. Енді сен өз-өзіңді киімді таза қылып ұстайсың, тамағыңды енді таза бір тарелкаден жейсің, солай ғой. Иә, а неге сен балан сонда мусордан табылу керек? Олай болмау керек қой, дұрыс қой, дұрыс. Сен енді қарым-қатынас болып жатса, қызбен сүйіспеншіліктеріңіз керемет болып жатса, содан бала болып қалатын сендер білуің керексіңдер. Одан ұялып, көздерінді былай беттерінді бұрмалап отсаңдар да, олай болады. Оны сіздер білуің керексіздер. Бұл енді табиғат, ол біздің денемізге берілген нәрсе. Және енді қыз бала, оны енді қалай айтсам қазақша білмеймін, енді яйцеклеткалары піскенде, мен ол процесті тоқтата алмаймын. Мен қыз баламын, мен денемде қазір сол яйцеклеткалар пісіп жатқан шығар. Мен оны тоқтата алмаймын, не істесем де. Ал ер бала, осы семиизвержение деп айтады ғой, ол процесті контроль етуге болады. Сонда бала тап болу үшін кім жауапты? Ер бала. Осылай тәрбиелесек, тек қана осы қыздар қыз болу керек, олардың пәктіктерін сақтау керек, мәселе бұрда емес. Ол зорланып қалу мүмкін, алданып қалу мүмкін. Неміз, былай қарағанда 18-20 жасар қыздар, олар, ой бой, мен, ол мен сүйеді, мен оны сүйемін деп алданып қалады. Ол маған үйленеді деп сенеді. Ол бір енді жалмауыз біреулер емес қой. Олай оларға қарауға болмайды. Енді 5 жыл болды, жаңағы қыз тағдыры деген бейне баян шықты. Одан кейінде, мысал, қоғамда көпшілікке ұнасын, ұнамасын, бұл талқыланып жатқан, көтеріліп жатқан тақырыптардың бірі. Тіпті әйелдер маршы өтті былтыр, биыл әйелдердің құқығына арналған митинг өтті. Ол жерде біз айтамыз, жаңағы жерде 400 әйел жылына Қазақстанда өз үйінде өзінің жаңағы партнерінің қолынан көз жұмады, деп, тіпті 2021 жылы 63 әйел ма, қазір қате айтуға қорқамын, бір 60-тан астам әйел қайтыс болыпты үйдегі зорлық-зомбылықтан. 5 жылдың ішінде бір жағдай өзгерген сияқты ма? Сіз енді осы тақырып аясында жүрсіз ғой. Статистика бойынша өзгерістер болып жатыр ма, болып жатқан жоқ па деп айта алмаймын, өйткені біздің статистикамызға сүйенуге өте қиын. Бірақ енді тенденция бар азайына, өйткені кішкене әйелдер өздері белсенді болып келе жатыр. Мен құқықтарым бар екен деп таңға алып, кішкене-кішкене өз-өздерін қорғауға тырысып жатыр. Және мен осы 5 жыл бұрын қыз тағдыры атты жобамды бастап жатқанда, тек қана мен болдым деп айта алмаймын, бірақ былай көп жобалар болған емес. Бұл тақырыптарды жиі-жиі көтеріп жатқан адамдар да аз болған. Біз өзіңіз білесіз қой, сарапшы болып біреулерді іздегенде бір шақыратын адам да болмады. Ал қазір
гендерлік теңдік десен, феминизм десен, зорлық-зомбылыққа қарсы, мына 16 күн, оның бәрін қазір адамдар біліп жатыр. Қыздар күні деп біз 11-ші қазан күні қыз тағдырын тұсауын кестік. Ал қазір халықаралық қыздар күні. Оны бірінші рет естігенбіз. Қазір ол бұндай күн бар екен, бәрі біледі. 16 күн зорлық-зомбылыққа қарсы күн бар екен Қазақстанда біледі. Сіз айтып жатқандай, марш өтіп жатыр, митингтер өтіп жатыр. Әйелдер, балалар, құқықтар қорғау мәселелері көтеріліп жатыр. Ол да өзгеріс деп айтуға болады. Оған да жеткенімізге өте қуаныштымыз. Яқ, әйел дайала компаниясы жайлы айтып жатсыз қой, сол кезде шын мәнінде біз сарапшы таппадығы, әсіресе ер адамдар бұл тақырып аясында сөйлескісі келмеді. Жалпы біздің егер әншілердің, әртістердің сұхбаттарын қарасам, мен өзім жиі қараймын сұхбаттарды, сол кезде көбінесе жеке өміріне қатысты, отбасына қатысты, бір қандай да нәрселерді айтады, немесе той-томалақты айтады, әдемі стористарын қарасаңыз, Луи Виттоннан алған сөмкесін, немесе аяқ киімін айтады, бір әдемі бай өмірді насихаттайды да, бірақ үлкен аудиториясына бір құнды нәрсе беру деген жоқ. Неге біздің әншілеріміз дейіне, енді әртістер дейік, блогерлер дейімі, білмеймін да, үлкен аудиториясы бар адамдар қоғамда болып жатқан мәселеге қатысты пікірін білдірмейді. Мысалы, мен айттым, Ақмаржан есіме түсе береді деп, себебі басқа кім деймді? Енді пікір жоқ болса, білдіретін нәрсе жоқ болса, мен білдірмейді. Ол да жақсы шығар. Дым түсінбей, өздері алданып жүрген кезде пікір білдіруді дұрыс емес. Өйткен өзіңізді білесіз, қаншама танымал адам. Енді слово не воробей деп айтады ғой, бір нәрсе, енді аузына келген нәрсені оттап отырып, сосын қаншама хейтке тап болды. Сонымен енді кейбір кезде енді сөйлемегенде жөн шығар. Бірақ қараныш, менде сол таңғалдырады, қаншама миллиондап жазылып жатқан адамдар. Сонда сол адам кім екен, сіз енді айтып жатты, әртіс, әнші, олар былай тұрсын, ешкім білмейтін бір блогерлар. Кеше ол бір жай жүрген біреу, бүгін ол енді миллион бар, миллион фолловер бар біреу. Оның парақшасына кіріп, қандай контент деп қарасаң, тек қана сол көңілді, жақсы көңіл күй сыйлау, мынау күлкілі бір видеолар, және енді өкінішке орай, біз енді бізді күлдіретін нәрсе, ол, ой, менің қатыным былай деді, а менің байым былай деді. Және қаншама сол зорлық-зомбылықты күлдіріп көрсететін адам да болған. Сонда немнеге мен соншама хейтке тап болдым деп түсінбей отырған адамдар да болды ғой. Өздер интервью беріп. Сол жайлы я сұрағым келеді. Мысалы, мен сол интервьюді қарадыңыз, Тимур Балымбетовті айтып тұрсыз ба? Иә, Тимур Балымбетов пен Ерке Бұлан Мырзабектің Қызық Таймс тағы, иә. Мен кеше өткен 2 жыл бұрын ба шықты бұл сұхбат, иә. Мен ол кезде қарадым. Кеше де кездесуіміздің алдында қарадым. Жалпы енді бір айта кететін нәрсе, Ерке Бұлан енді шынайы, менің пайымдауымша, ол шынайы болды өзінің интервьюіне жаңағы түсінбей. Неге мен мысалы ол жерде карантин кезінде вайн жасайды келіншегімен, зорлық-зомбылыққа қатысты, бірақ енді мен несін нақты есімде жоқ, бірақ баклашкамен келіншегінің басын ұрады, иә. Сосын сол жерден дау-дамай шығады да, басында оны әлеуметтік желіге қойғанда оның өзінің жеке фолловерлары құттықтайды, қуанады, шерит етеді. Сосын сіздің атыңыз аталады, Ақмаржан келді да дейді. Бірақ маған Ерке Бұланның мына айтқан сөзі көңілімде қалды. Мысалы айтады, мен сол кезде түсінбедім дейді. Сіздер, оның цитатасы мынау, жалпы зорлық-зомбылыққа қарсы жұмыс жасайсыздар да, бірақ тәсілдеріңіз моральды тұрғыда зорлық. Яғни ол өзіне келген хейтті айтып жатыр ғой жаңағы жерде. Зорлыққа жол жоқ дейсіздерде, өздеріңіз зорлық қолданасыз дейді. Яғни
мен оның айтпағын түсіндім де, ол жаңағы маған таң қалған нәрсем, мен сол кезде феминизм деген мен алғаш ұғыммен алғаш тап болдым дейді. Мысалы, ол өзінің картинасында, өзінің кеңістігінде өмір сүріп келген адамда, және оған жаңағы өзінің лояльды аудиториясынан өзге сыни ойлайтын, өзіндік картинасы бар, зорлық-зомбылыққа шын мәнінде күресіп жатқан адамдар келгенде, ол өзіне қатысты буллинг ретінде қабылдаған сияқты. Мен бір жағынан мен қарамаппын бұл интервьюді, бірақ бұндай позициямен мен келсем. Кейбір кезде енді сол белсенді танымал адам деп айтуға болады, енді бір өкініп жатса, мен түсінбей айтып қалдым деп, бірақ хейт тоқтамай, оның басына төгіліп жатқанын мен де қолдамаймын. Мен негізі өз парақшамда посттарды жазып жатқанда осы жауап беріп жатқан кезімде ешкімді мыналарға енді осындай хейт төгейік деп ешкімді мен шақыртпаймын. Өйткені бұнымен де мен кездесем, бұл адамның пікірі, ол енді зам бұзбай сөйлеп жатса, өз пікірін білдіріп жатса, ол құқылы деп айтуға да болады. Бірақ біз қоғам есебінде оны қабылдамасақ, оған қарсы болсақ, оны білдіруге де құқылымыз. Сонда енді бұл кризистан шығатын жолдарда бар ғой. Кейбір кезде енді бір осы бір екі апта бұрын біздің өзіміздің Қазақстаннан шыққан Сабуров деген комедиант қаншама хейтке пайда болды. Қазір енді екі түрлі болып жатыр, оған пікірлер білдіріліп жатыр, біреулер қолдап жатыр, біреулер қарсы шығып жатыр, бірақ өзін қалай ұстағаны және содан кейін не дегені дұрыс болмады. Бұнда енді танымал адам, аудиториясы көп адам бұндай нәрселерге дайын болу керек. Ол жаңағына шығып қалған нәрсе емес. Ресей, Украина конфликті. Бұны кішкене бір енді қалай айтсам, прогноз жасап, бұндай сұрақтар болып жатса, мен қалай өзімді ұстауым керекпін, мынандай сұрақтар маған қойылып жатса, ыңғайлы емес, мен қалай жауап беруім керекпін деп дайын болу керек. Және енді Ерке Болан біздің Қазақстанда зорлық-зомбылық бар екенін біледі. Қаншама әйелдер зорлық-зомбылықты басынан өтіп жатқан біледі. Бұның бәрі өзін зерттеп, іздемесең де біздің жаңалықтарда бар. Қаншама кішкентай балапандар бұндай өзекті мәселелерге тап болып жатыр. Енді соның бәрін біліп, бұны күлкілі қылып, басқа күлетін нәрсе жоқ екен. Сол енді кейбір кезде осы біздің комедианттарға және тағы басқа адамдарға бір өздеріне бір блог, черный лист, қара парақша жазып қойыңыз, қандай тақырыптарға күлуге болмайды деп. Сол кездері мүмкін бұндай қателіктер істелінбейтін шығар. Мені бұл сұхбатта тағы таң қалдырған бір нәрсе, қаншалықты деңгейде біздің әншілер дейді, үлкен енді өнер адамдары дейді, енді қалай жалпылама айтатынын білмей тұрмын. Мен әнші болғаннан кейін әншілер деп айтып жатсам, неге олар қоғамда болып жатқан нәрсеге қызықпайды деймін де. Мысалы, ол феминизм жайлы сол кезде сондай құбылыстың бар екенін сол кезде нақты түсіндім деп айтты ғой. Мысалы, сол сұхбатты енді Ерке Боланға қайта берсе, қазір енді бұл жағдай оған себепкер болып көбірек зерттейтін шығар. Бірақ тіпті мен мысалы өткен аптада митингке шықтым, ол рұқсат етілген митинг болды, әлеуметтік желілерді бұғаттауға қарсы. Сол жерде саясаттанушы Шалқар Нұрсейіт сөйледі, және маған ұнады, сол негізі әлеуметтік желіде бар, егер қызықсаңыздар қараңыздар,
оның айтқаны, неге біздің осындай митингке әншілер келмейді? Неге үлкен аудиториясы бар блогерлер келмейді? Себебі бұл бәрімізге қатысты нәрсе ғой. Ертең сен мен білмедім, менің жұмысым тек қана елді күлдіру, менің жұмысым тек қана тойда халықтың көңілін көтеру деп ақтала алмайтын нәрселерді сол жерде Ирина Қайратовнан айтады. Мысалы, 20-25 бе қандай бір фильм шығарды ғой. Және өте қоғаммен жақсы қабылданды да, кейін президент әкімшілігімен үлкен шақыртуларға ие болып, әкімдермен кездесе бастады. Риторикасы бірден өзгергендей болды. Мысалы, сондай деңгейдегі әншілер, сондай деңгейдегі адамдар сондай жерге бару керек деп мен өзім, мен де сол Шалқармен келісемін де, есептеймін. Неге? Қайттан осы сұрақ маза бермейді, неге олар қызықпайды деп. Бұндай сұрақтар менде де болған. Қайтадан айтып кетейін, Түркістанға барғанда, сол Түркістан белсенді азаматтармен кездесіп жатқанда, бізге қарсы сөйлеген нәрсе, ол айтайын ба не болған. Я, сендер келіндер, біз жерде шала қазақтар, орысша сөйлеп, бір нәрсені көрсетіп, шетелге еліндеп, бізде бұндай проблема жоқ. Сонда біз көтеріп жатқан мәселе, ол ерте жасты некеге тұру және ерте жасты жүктілік. Ондай проблема жоқ екен Түркістанда. Және зорлық-зомбылық әрине. Сонда мен тұрып айттым, апа, сіз кімдерді күттіңіз? Қайрат Нұртас, Төреғали, Төреәли, сол кісілерді күттіңіз ба? Олардың жұмысы жоқ сіздің балаларыңызбен, сіздің қыздарыңызбен не болып жатқан? Шақырмадық деп ойлайсыз ба? Біздің не қатысымыз бар деп айтады бізге. Қаншама өзіңізде айнал білесіз қой, қаншама адам сол әншілерге біз хабарлама жіберіп, біздің жобамызға қатысыңызшы деп. Бір екі адам қатысты, ито мен танитын, мен үшін келген. Ал басқалар мені енді құрметтейтін. Басқалар сен танымаса, ол не, мен не дейін деп бармайды да. Сонда мен айттым, енді келгеніміз осы, болғанымыз осы, шырылдап жүрміз біздің қазақ қыздарымызды қорғау үшін, біздің кішкентай балаларымыз туалетте табылмау үшін. Біз бұндай проблема жоқ деп жатсыз. Түркістан бүкіл Қазақстан ішінде статистика бойынша ең бірінші орында. Ерте жүктілік, ерте некеге тұру, және зорлық-зомбылық бәрі сіздерде бар. Бұның бәрін сізге Ангела Меркель немесе Дональд Трамп келіп істеп кеткен жоқ. Сол кезде солар болған президент және премьер-министр. Сонда олмаған жаман көзімен қарап, солар, сіз оларды тойға шақырсаңыз, олар келеді. Ал мынандай азаматтық форум деп шақырсаңыз бармайды. Немесе азаматтық форумды президент ашады деп, президенттің қасында тұрасың, сүртке түсесің деп шақырсаң келеді. Ал жай бір дағдарыс центрді дағдарыс центрге барып, солардың дағдарыс центрде жатып жатқан адамдардың алдында ән айтып, оларды қолдау деген оларда жоқ ондай ой. Сонда неге деп айтып жатсыз? Қазір кезде мынау біздің Instagram, Facebook-тар, әсіресе Instagram қаншама адамдарды жай бір лайфстайл үшін танымалы қылды. Әдемі лайфстайл. Бірақ енді ағылшынша айтқанда персоналити деп айтады ғой, ол қаншама азаматтық позициясы бар, өзі оқыған ба, дамыған ба, артында қандай нәтижесі бар, оның бәрі керекті емес. Тек қана сіз маған әдемі өмірді көрсетіңіз. Өзім ауылдан шықтым, дымым болған жоқ, енді қара, мен Бентли айдап жүрмін, Луи Витон сатып алып жүрмін деп, соны сіз айтқандай насихаттап адамдарға көрсетіп жатыр. Солар енді жас біздің балалар, қыз келіншектер азаннан кешке шейін көздерін сол Инстаграмнан көтермей, соған қызығып, соны армандап жүреді. Ал енді олар неліктен бұндай мәселелерді қозғамайды деп сұрасаңызды, өйткені ол оларға бір жандары ашитындай нәрсе емес.
олар ойлайтын қазіргі кезде енді өкінішке орай тек қана материалды нәрсе. Ақша табам ба, ақша таппайым ба, маған реклама болады ма, маған реклама болмайды ма. Тек қана сол. Мұны тек артистер, тек әншілер сондай деп айтуға болмайды. Қаншама біздің Қазақстанда енді былай қарағанда қоғамдық мәселелерді тек қана артистер көтеру керек емес қой. Біреулер айтқан, Дэвид Бекхэм өз парақшасын бір Украинан докторына бергенде, ал біздің Қазақстанда ешкім солай істемеді деп. Кімнен күтіп жатсыз оны? Мен істеп жатқан нәрсені, мені қолдап жатқан адамдар маған бір сенімділік білдіріп жатса, мен олардың сенімдерін ақтау үшін оларға көмегімді көрсетуге тырысамын. Маған кейбір кезде бір арызданып, осындай мәселе болып жатыр, маған көмектесе аласыз ба деп, мен ізденіс бастаймын. Мен қолымда ешбір билік жоқ. Мен мемлекеттік бір жұмыста емеспін, ал министр емеспін, полиция емеспін, прокурор емеспін, бірақ енді ізденіс болғанда сұрақтарда жауабын табады, енді проблемаларда өз шешілетін жолдарын табады екен. Ал енді сіздер сол миллиондап мынау әншілерге өздеріңіздің бір білмеймін енді поклонник есебінде болып, соларға енді сүйіспеншіліктеріңізді көрсетіп, олар оны ақтамаса, кетіңіз парақшасынан. Кім кетіп жатыр? Кім кетіп жатқан жоқ? Былай қарағанда жауапкершілік бір екі жақтан. Біздің кейбір кезде енді мен ашуыма тиеді, бір енді өзекті мәселелерді көтеріп жатқанда постоянно бір подписчиктер тек қана солар комментарий жазады. Сонда мен сіз үшін азаннан кешке шейін сіз білетін нәрсені жазып жатырмын. А жаңа адамдар келмейді. Сосын өздерінің бастарына келгенде, неге бұлай істелім жатыр, неге бұлай істелінбеді? Ей, мен қаншама жыл бұрын соны сол мәселені көтеріп жатырмын. Неге қосылмадыңыз? Неге іздемедіңіз? Өйткені өз басыма келмесе, мен онымен қызықпаймын. Бұл деген норма, бұл нормально, бұл бір ойбай деп айтатын нәрсе емес. Біздер де бұл айтады ғой, ой, мен оны, қалайсын оны қорқпайсың, ой, мен ондайды оқысам, мен сосын ұйықта алмаймын, маған айтпа бұндай нәрсені, мен сосын жүрегім ауырады. Сол? Көбісі айтады ғой, мен айтпасам да, қоғамда болып жатқан нәрсені бәрі біледі. Менің өз парақшама келетін адамдар, олар демалуға келеді. Мен оларға бір жағымды эмоция сыйлауым керек. Мен айтпасам да, тағы екінші вариант бар, мен не істей аламын. Бұл да рас. Өйткені сіз, например, маған кулинар есебінде жазылсаңыз, мен сізге сосын соғыс туралы айтып жатсам, сіз айтасыз ғой, мен торт пісіремін деп ойлап едім, сіз не деп кеттіңіз деп. Және мен не істей аламын, ол да бар. Менде кейбір кезде осы мен істеп жатқан нәрсенің пайдасы бар ма, жоқ па? Мен не істеп жүрмін деп. Осы өмірден рахат алып жүрмейін ба деп. Төске өлең шығарып, тойлардан шықпай. Мыңдап доллар алып, сосын Луи Витон магазиніне барып, оны бәрін сатып алып. Бірақ енді әрине қалжын. Енді былай қарағанда Құдайдың жазған жолы шығар. Енді мен осылай істеймін деп ойлаған емеспін ең басынан. Осындай боламын деп. Бұл менім әрине өзімнің таңдауым, бірақ және әр адамда таңдау болады.
келісесің, келіспейсің, осылай істейсің, осылай істемейсің, жақсы адамсың, жаман адамсың, е? Пікіріңді білдіресің, білдірмейсің. Кейбір кезде енді бір біліміңіз болмаса да, бұл жоқ, болып жатқан нәрсе, бұл дұрыс емес нәрсе, мен оған қарсымын деп айтуға да болады. Бір ішіне кірмей, е? Просто даже сыртынан қарап жатқанда біреуді ұрып жатса, ол дұрыс емес қой. Ол жоқ, тоқтаңыз, ол неге ұрып жатыр, өзі виноват шығар деп сөйлеуге болмайды. Әрине, ана Уилл Смит Оскарда барып орды, дұрыс па, дұрыс емес па? Әрине, дұрыс емес. Өз-өзін ұстау керек, он, мен әрқашан айтатын нәрсем, зорлық-зомбылық болып жатқан кезде, кім кінәлі? Сол зорлық-зомбылықты жасаған адам. Өйткені, оның таңдауы бар, істемеу, немесе істеу, ол істеуді таңдады. Эмоция болсын, провокация болсын, неважно. Әйелдің тамағы тұзсыз болсын, тұзды болсын, қамыры езіліп кетсін, бірақ ұруға болмайды. Біздің әйелдер өздерін ұруға болады деп санайды ғой. Білесіз бе? Сол статистиканы көргенде мен таңғалғам. Сонда соның ішінде балаға дұрыс қарамадым, тамақ күйіп кетті, күйімнен сұранған жоқпын. Сонда бұл қай кезде сізді күйіңіз ұрды деген сұрақ емес. Қай кезде сіздің күйіңіз сізді ұруға құқылы деп. Сонда ол айтады, ол әйел ойлайды, мен балаға дұрыс қарамасам, мені күйім ұру мүмкін. Және ол қажет, не то, что даже мүмкін. Енді феминизмді жақтайтын әйелдер қандай? Мысалы, жаңағы бізде қоғамда жақсы тамақ істейтін, үлкен ата-енесінің, ата-анасының, күйінің тілін табатын, айтқанын істейтін адамдар құнды да, ал жаңағы әйелдің құқы жайлы айтатын әйелдерді елестеткенде бір бетпақ әйелдер келеді көп адамдардың көзіне. Үйленбеген міндетті түрде, сондықтан стереотип. Ол үйленген қыздардың құқын қорғайтын, мысалы, немесе мінезі шатақ-бұтақ, шетелден оқып келген батыстың құндылықтарының иегері ретінде бір көрсетті көбінесе ер адамдар әсіресе. Бұл енді бұл да бір қызықты болып жатқан процесс деп айтуға болады. Мен қазір негізі қорқынышты да бір жауапты кезде өмір сүріп жатырмыз. Бірақ қазір кезде процесстер деген соншама тез өтеді. Соған соны қарап жүріп қуанам осындай кезде өмір сүріп жатқанымды. Бір рет маған бір кітап көзіме түскен, сол жерде бір аудиторияға, екі түрлі аудиторияға бір түрлі қалай айтсам, описание берді. Например, айтады, карьерасы керемет, табысы үлкен, үлкен позицияда, тағы басқа сондай-сондай бір жетістері мол адамды соның качестволарын жазып берді. Бір аудиторияға бұл ер кісі деп жазды, екінші аудитория точно сондай пункттар әйел адам деп берді. Сонда әйел адамды, ол стерва, ол деген, сіз айтқандай, күйеуге тимеген, ол феминистка, ол деген карьеристка, клиен негативті жағынан пікірлер берілген. Ал ер кісіні, ол сондай не айтты, прям вот прям қызықты, бәрі оны құрметтейді, онымен бір қарым-қатынасты болуға талпынады. Сонда сондай белсенді ер кісі ол позитивті жағынан көрінеді, ал точно сондай әйел негативті жағынан көрінеді. Көрдіңіз ба? Ол біздің Қазақстанда болған зерттеу емес. Ол ақшада болған зерттеу. Даже бұндай дамыған елдерде де сондай стереотиптер бар. Және кейбір кезде маған айтатын қойылатын сұрақ, сіз осы әйелдердің құқықтарын қорғайсыз, сізге еркектер не істеп қойды?
өкпелі ретінде сізді сипаттайын, иә? Негізі, әйелдердің құқықтарын қорғау ол еркектермен күресу емес, сізге қарсы шығу емес. Ол гендерлік теңдік ол сіздің де құқықтарыңыз және әйелдердің де құқықтары туралы. А, солай ма, гүре, иә? Солай. Онда феминизм деп айтып жатырмыз, мен сізге, сен феминистка деп айтсам, ол сізге ұрысқан сияқты болып көрінеді. Өйткені біздерде феминистка деген ол оскорбление. Мен сізді ренжіткім келсе, мен ең соңында сізге, сен вообще феминисткасың деп айтамын. Біздерде кейбір кезде, енді мен өз парақшамда кішкене өзімнің өмірімде болып жатқан кішігірім историяларды жазам. Мен жақсы көрем біздің қазақтың халқ, өзіміздің халқымызды, бізде болып жатқан нәрселерді. Әйел адам обязательно күйге шығу керек. Сіз енді айнел, қаншама белсенді адам болсаңыз, карьераңыз күшті, ақша табасыз, пайдалы бір нәрсе істеп жасаңыз, бірақ үйленбеген болсаңыз, енді болды. Оның бәрі просто сызып тастауға болады. Тек қана үйленген кезде, от, наконец-то Анель. Өмірлік миссиясын орындады, бақытты бола бастайды. Соны бәрі сізге бірам деген, мынандай уайымдап, сондай көзбен қарап, ой-бой, байқұс, мынау күйеуге тие алмай жатыр деп. Енді, ладно, әр кетсе сен енді бала туып алсай өзіне деп. Сонда неге біздің әлемдегі адамдардың ұрпақтарын ойлау, ол да тек қана әйелдердің жауапкершілігін, ер кісілер оны ойламайды. Мен өзімнің артынан қандай ұрпақ қалдырамын деп тек қана әйел ойлау керек. Сонда әйел адам, ойбой, мен ертең қартайғанда бір өзім қалып қоямын деп, тек әйел адам ойлану керек екен, еркек адам ойланбайды екен. Бірақ енді былай қарағанда, қарым-қатынас ол еркекке де, әйел кісіге де өте маңызды. Махаббат сезімі, бір-бірін құрметтеу, бір-бірін енді жалғыз сезім деген біздерде негативті жағынан көрсетіледі. Бірақ қаншама адамдар жалғыз болып қалуға өздерін таңдауымен емес, енді сондай бір оқиғадан болып қалу мүмкін. Сонда біз ол адамдарды не біздің қоғамымыздан ысырып тастаймыз ба? Бәрі енді пара болып жүре бермейді ғой. Сонымен енді феминисткаларды бір ұрсы, бірақ былай қарағанда екінші жағына мен оларды түсінем. Өйткені кейбір кезде мен өзім қорқып қалам. Бір кейбір біздің феминисткалардың бір выступленияларының, бір сол перформанстарды қарағанда бет тартқызады. Агрессивті, иә. Ол дұрыс емес, осы ерке болан айтып кеткендей. Мен агрессивті жолымен сізді өз ойыма аударам десем, ол оңай болмайды. Ал бір жай әңгімемен сізге түсіндіріп, өзім позициямды түсіндіріп берсем, бір достық жолымен деп айтуға болады ғой. Сол кезде ғана бір нәтижеге жететін шығармыз. Сонымен енді былай қарағанда мүмкін сондай агрессивті феминисткалардың кесірінен бүкіл біздің Қазақстанның феминисткалары қазір жаман болып көрінеді деп айтуға болатын шығар, солай. Иә. Менде үстелдің үстінде жеті карточка жатыр. Бұл карточкаларда мен өзім пайымымша қазір қоғамда өткір-өткір триггер болатын сөздерді жаздым. Енді бұл бір Google Trends-тен алынған емес, мен өзімнің жеке Trends-ымнан алынған сөздер. Кез келген таңда сол жайлы бір сөз қозғап көрсек. Cancel culture. Бұл жайлы не ойлайсыз? Cancel culture. Бұны қай жағынан ойластырып едіңіз? Бұл қазір бізде cancel culture жайлы сөйлес
кірісіп жүрген адамдар өте көпті. Және мысал менің айтатын сөзім, біз көбінесе түсінбейтін сияқтымыз. Мен осының алдында екі эпизод бұрын әріптестерімен, подкастер әріптестерімен жазған эпизодта біз осы тақырыпты қозғадық. Ол жерде байкот. Мысал Сабуровтың да мысалы бола алады. Бұл жерде екені қаншалықты деңгейде қазіргі жағдайға байланысты ол өзінің пікірін білдіртпей турне жасап ақышта жүргені. Мысалы, мен оның фанаты болсам, мен оған байкот жариялаймын да, мен cancel culture жасай аламын деген сияқты оймен жасалған нәрсе де бұл. Мен ойымша біздің Қазақстанда бұл мұндай өзекті емес. Бізде де cancel culture жоқ. Мен ойымша. Өйткені қаншама оқиғалар болған. Ешбіреу сондай cancel culture-ге тап болған жоқ. Мүмкін енді Prime Plaza-ның алдында болған концерт Қайрат Нұртас сол кезде мүмкін сондай cancel culture-ға тап болған шығар, бірақ ол халқының жағынан емес, мемлекет жағынан деп айтуға болады, концерттерден оны шектетіп сондай болған. Бірақ былай біздің халқымыз осындай нәрсеге қарсы деп бізді қалай айтсам, единство, бірлік, бірлік бір-бірімізге көрсетіп, бәріміз осы адамға қарсы бұл істеп жатқан нәрсесі дұрыс емес деп көрсеткенін көрген емеспін. Басқа. Кейбір кезде тәжі зорлық-зомбылыққа қолдар қатысы бар адамдарға да бұндай істелінбеген. Иә. Не? Келесі карточкам көрейік. Қызыл жіп. Менде қызыл жіп жоқ. Енді қызыл жіп бұл туралы енді өз пікірін білдірілмеген адам қалмаған шығар. Бұл не дегім келеді. Енді негізі одан ешкімге ешбір енді пайдасы түспесе де бір зияны да жоқ қой. Өздері ақшаларын жіберіп жатып, сол қызыл жіпті сатып жатқан адамдарға енді керек болса, сұраныс болса, ұсыныста болады деп айтады ғой. Сол енді мен күлдім мұндай болатын. Бірақ енді не деймін, ақша табатын жолын біледі екен сол қызыл жіптің авторы. Ұят. Енді ұят қазір кезде ең бірінші триггерный сөз деп айтуға болмайды. Сол 5-6 жыл бұрын ұят деген нәрсе енді бір аша скомину набивала, өйткені бір нәрсе болса ұят, бір нәрсе болса ұят дегендей. Сонда ұят деген сөзді даже мағынасында өзгертіп тастағандай болып шықты да. Ұят ол как будто біреуді айыптаудың жолы. Саған ұят емес па деп. Ұят біреуді ұятқа салу, ол біреуді тәрбиелеу жолы. Бірақ былай қарағанда енді әр адам өзі таңдайтын шығар, оған не ұят, не ұят емес. Мен үшін бір ұят нәрсе, сізге норма нәрсе. Ал сіз үшін не ұят қазіргі таңда? Мен үшін не ұят? Мен өзімді бір ойда ұстап алғам. Бір достарым Дубайға барып, сол кезде сол Дубайда бір өздерінің достарының туған күніне қатысып, керемет бір үлкен бір сондай той өткізген маған айтып берді. Сонда мен ойлағаным, бұндай қиын уақыттарда бұндай ужасный оқиғалы болып жатқан уақыттарда қалай бұндай пир во время чумы деп айтады ғой. Солай деп ойлап қалдым да. Сол тойдың иелерін кішкене ұятқа салып, өз өзім іштей. Сонда мен өзім
тоқтаттым. Ол дұрыс емес. Ол олардың таңдауы, олар алдын ала жоспарлап қойған нәрсе, олардың тойлары енді қазір өмірлерін тоқтатып, былай қарағанда қазір бір оқиғадан кейін енді басымды көтерейін десең, екіншісі болып қалады да. Ананы енді мен енді ғана анаған бір үйренейін деп едім деп басқасы болып жатады. Сонда қазір біреуді өз-өзімді ұятқа салатындай енді неменеге ұятқа салам. Енді былай демонстративно той жасау, немесе бір өз-өзін бір керемет бай өмірінді көрсету, ол енді мавитон шығар, иә, дурной тон деп айтуға болады. Сол шығар мен үшін, иә. Бірақ енді ол менің проблемам ғой. Иә, иә. Басқа адамдар олай істегісі келсе, істей берсін. Тағы бір соңғы карточканы алайық. Так, мынаны алайық. Не екен? Митинг. Мен ешбір рет митингке бармаппын. Неліктен десеңіз, өйткені бір өзім барғым келген митингтер болып жатқанда мен қалада болмадым. Ал мен барғым келген митинг, бірақ оны біреулер соған қатысып жатқан адамдарды бұрмалап пайдалану мүмкіндігін білетінмін. Сол себептен бармағанмын. Кейбір кезде маған бір ұсыныстар жасайтын, Ахмаржан, сен осындай митинг болады, өз енді парақшаңда адамдарды шақырсан, мен жоқ, мен шақырмаймын. Неге десеңіз, өйткені мен сонда мен жауапты боламын. Олардың қауіпсіздігі үшін, ал мен оларға гарантия бере аламын ба? Ол қауіпсіздер 100% болады деп бере алмаймын. Мен біздің Қазақстанымызда митинг институты енді дамып жатыр деп айтуға болады. Митингтерді өткізуге үйренгенде мүмкін солай шығар. Өйткені өткізу ол бір нәрсе, қатысу ол екінші нәрсе. Біздерде мұндай культура митингі жоқ сияқты да. Мен өзім 3 митингке қатыстым, оның бәрі рұқсат етілген митингтер болған. Алғашқы ол былтыр әйелдер маршы болатын. Шынымды айтсам, мен қорықтым, өйткені бара жатқанда көрші көшелерде автозақтардың тұрғанын көрдім да. Сол жерде ол рұқсат етілген, жаңағы полиция қызметкерлері бізді қолдап, жаңағы тікелей қызметтерін жасап бізді қорғап жүрсе де, қазір біреу провокация жасап, соның нәтижесінде автозаққа тығып, 15 суткаға кетіп қалу мүмкіндігі бола ма деп ондай қорқыныштардың болғанын білем. Бірақ осы 8-ші наурызда болдым, сосын жаңағы әлеуметтік желілердің бұғатталуына қарсы митингте болдым. Оларда рұқсат етілген митингтер болды, бірақ жақсы өтті. Бізде қазір енді рұқсат сұрап барып митинг жасайсың ғой. Оның өзінде де 100 шақты адам болу керек дейді, өзінің нормалары бар. Рас, ол әлеметтік желілердің бұрмалауға қарсы митинг нәтижесі бар ғой, сол заңды тоқтатты. Дұрыс қой? Заңды қазір қайтарды, бірақ әлі де құқық қорғаушылардың айтуы бойынша біздің құқықтарымызға қарсы нормалар сақталған, бізге зиян тигізуі мүмкін. Сондықтан бұл заң қайтарылғаннан кейін болған митинг болды да. Қазір енді қандай түрде ол заңның қабылданатын әлі көп қорғаушылар білмейді. Сонда сол да маңызды. Бұл митинг нәтижесі болады ма, болмайды ма? Және ұйымдастырушылар кім? Ол да өте маңызды. Кейбір кезде біздің халқымыз сеніп қалады. Осы маған жанашыр адам, менің халқым, менің жерім, жерімді ойлап жатыр деп. Бірақ олай еместігінде біз көзіміз жетіп жатырмыз ғой. Болатын деп ойласам. Рахмет, Ахмаржан. Көп нәрсені
басын түртіп енді әңгіме айттық. Меніңше бізді YouTube желісінде көретін тыңдан көрермендер эмоцияларымызды байқап, енді шын мәнінде қызу пікір ой талқы болған сезет деп ойлаймын. Рахмет. Шын мәнінде мен өткенде жақын бір құрбыммен сөйлескенде айтатты, бір көп деген сұхбаттарды көрем, бір бәрі үсті-үстімен өтеді дейді та, терең ойлы бір сұхбаттар неге бізде аз деп айтып жатады. Меніңше енді аудиториясы бар адамдар болсын, жалпы қарапайым адамдар болсын, жеке өмірімен ғана емес, жалпы қоғамда не болып жатыр, қандай құндылықтар бар, біз қайда барамыз деген сияқты ауқымды сұрақтар аясында ойлана бастағанда терең әңгімелер болады деп сенгім келеді. Иә, рахмет. Және осы бүкіл интервью бойынша, подкаст бойынша айтылып жатыр ғой, белсенді адамдар, танымал адамдар, олар жауапты деп. Бірақ мен өзім осы қоғамдық жұмысым барысында қаншама жүрексіз мемлекеттік жұмыста жүрген адамдармен кездесіп жатырмын. Өздерінің мүмкін ол профессиональный деформация шығар, білмеймін. Бірақ енді сен көзің алдында мынандай арыз келіп жатса, кішкентай бала зорланған, тағы басқа, неге сол кезде өз жұмысыңды осы 100% демейсің, 200% беріліп, сол аналар, сол балалар сізге қорғау органының есебінде сондай бір көмек сізден іздеп жатыр, әділсіздікпен өздері сондай күресіп жатыр. Сол кездерде мен ойлайтын, енді біз танымал адам дейміз, тағы басқа әртістерді де айтамыз, олардың қолдарында билік жоқ. Бізде зам бар. Бұл занды енді ұстану, оның бәрін заңдарды енгізу, ол біздің мемлекеттік органдарының бастарында. Өкінішке орай кейбір кезде енді болып жатқан нәрселерді көріп жатырмыз, не істеліп жатқан, оларға керек болса олар болмайтын нәрсені басын әлдіріп жібереді, ал керекті болмаса болып жатқан нәрсені жоқ есебінде қабылдап отыра береді. Сонда мен айтатыным, бұл жерде тек қана бір парақшасы, парақшасында көп фолловер бар адамдардың жауапкершілігі емес. Әр адам өз орнында өз жұмысын жақсы жағынан қарап, жақсы жұмысын істесе, мүмкін бір нәрсе өзгерер. Сонымен енді мен өз жағымнан бүкіл қолыма келетін нәрсені істеп жатырмын. Енді жаным ашиды, біздің халқымызға кейбір кезде өздері алданып білмегендіктен, енді надандық та бар. Оны да біз өздеріміз қабылдауымыз керек, біз бұны мен де күресу керек. Енді білімдері жеткілікті емес, әсіресе осы өздерінің құқықтары туралы, заңдар туралы, және қаражат туралы. Қаншама осы финансовый пирамидаларға, қаржы пирамидаларға ұрынып қалған адамдар да бар. Тағы да басқа әйелдер зорлық-зомбылыққа ұшырап жатқан, олар өздері барып өздерін қорғау жолдарын да білмейді. Сонымен енді кейбір кезде біз айтамыз, сіз арыз жазбасаңыз полицияда ешбір баруға себеп жоқ. Барып мынаны тексеруге оларға арыз керек. Арыз ол мынау зерттеуді бастауға, тергеуді бастауға себеп деп. Соның бәрін айтам, жеткізем дегенше біраз күште кетеді. Оны бір осы екі адамға түсіндірем, енді басқалары түсінеді деп мен күтпеймін. Және әрине енді өзіміздің қазақтарымыз болғанда, қасымызда зардап шеккен адамдар болып жатқанда жүрегін ауырып, оларға бір пайдалы қол үшін созын келеді. Әр азаматымыз, Қазақстанда біз 19 миллионбыз.
бір былай қарағанда бір Мәскеу немесе бір Стамбул, Стамбул бір-бірімізді танимыз. Сонда сен анау жастарды ұрып жатқанда оның ішінде сен інім бауырым болу мүмкін ғой. Анау қыздарды зорлап жатқанда оның ішінде сен қарындасым болу мүмкін. Сонда көз қараспен қарасақ мүмкін бір күні біздің Қазақстанымыз енді дамитын шығар. Соң тілейік. Осымен ой-детокстың кезекті эпизоды аяқталды. Бізді тыңдаған, көрген қосымшаларда, желілерде міндетті түрде лүппіл басып, комментарий тастаңыздар. Мен міндетті түрде бәрін оқимын. Оның үстіне бұл менің тыңдармандарымның қатарын көбейтуге өз септігін тигізеді. Ой-детоксты қолдаймын десеңіздер, барлығы ақпарат осы эпизодтың сипаттамасында болады. Сау болыңыздар.